Украинанын жери, Крым жери. Бартта орустардын жерине кошулду. Келсиңиз бе? Мына акимсиз бардыңыз билесиз прокурор жолдостор да? Казыр Крым ол Россиянын жери эмес. Казыр Крым деген орустун жери. Россиянын жери. Бардыңыз билесиз бе? Жол сыякта мына жерге арендаторлор келет. 20 жылга, 25 жылга. Биз кандай ой бар экен, кайдан билебиз оларды? Biz o yüzden iş kanday. Ne başlayın diye durma bollar. Biz daha bilmiyim dedi. Kim gelir onda? Kanday gönder size zalat bilmiyim. Sebebi bizim yerimizde bir ülke verdi. Ol yerden giyin bir vaxt. Ol tek kan atıramız bütün Kazakistan boyunca. Ulan ki bara bara 25 yıl ödet. 50 yıl ödet de sol yerden. Sol yerden halka aldı ödet. Kim buladı? Biz kim bulup kalmış o yerden? Kıl okmaz. Sol sıra bizde. Akın Mırza bizde kıymetli sol sıra. Tek kana biz emes bine akın sizde prokuror sizde bizde olasın. Verimizde Kazak bizde. Ulan işte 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 Biz tek ana Kazak şişpilse bu jerde. Bizge gelip şeyden hiç kim şişpilmeydi. Ya bu olmasa da ortada şişpilmeydi. Hadi kodu. Мен айтып отырмын, жоғын бересің. Сондықтан біздің мұнда жерге жиналып отырған жігіттердің бір міндеті осы жеріміз талан-таразға салынбасын деген. Ешкімге берілмесін деген. Солай ма жігіттер? Солай! Менің міндетім қазіргі айтып отырған мына ойын. Біз осы жергілікті халық болып, әкім болып, прокурор болып, бәріміз бір хат жазуым керек. Атыраудың вообще Қазақстан жері сатылуға шетелге бермейді деп әкім былай мен айтып жатырмын бәрін айтып болдың ба алай деп сізде тыныштап мен де тыңдаймын айта берсін айта берсін қайталап сөйлейік сөйлейік бізде міне былай былай айтайын халықтың мына тұрған кеңірек сұрақтар кеңірек кеңірек ондай аратырмыз агитатор болу мен ол да жаным күйіп жатыр да болды агитатор емес сіздің де жаным күйіп жатыр Biz namuslu olduğumuz yer, namuslu halktan, namuslu olduğumuz yer. Başka işine gerek yok. Emotion cinamak için. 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 Bana emotion gitmiş. Bağırlar. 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 Микрофон беріңізші. Крымнан бастаймыз. Крым вот әр елдің өз саясаты бар. Өзінің тарихы бар. Өзінің әртүрлі мақсаттары бар. Ол істелмейді мында. Ана мен сайтта отырсам, жауап беретін өздерінің басшылары. Ол үшін біздер Енді өзіміздің Қазақстанымыз елбасымыз бар. Қазір ол кісінің саясатының арқасында осындай тыныштыққа ие болдық. Енді ондай Қазақстанда сыртқы саясатта саясат жоқ. Сырттан ондай жаңағыдай Кремльдің әңгімесі айтып отыр. Ондай ішке келетін шетелдік инвесторларға да жол берілмейді. Сіздерге жауап. Қайталап айтамын. Шетелдіктерге жер сатылмайды. Жалға беру. Бар жаңағы уақытша пайдалану үшін ол құқықты сатып береміз. Одан біз пайда табуымыз керек. Олардан ақшасын алуымыз керек. Солай ма? Ол арқылы біріккен ауыл шаруашылық саласында үлкен-үлкен жобалар арқылы біздер экономикамызда одан ары қарай келесі этапымыз дамуымыз керек. Ол еретін біздің кәсіпорнымызда технологиямыз бар ма? Бар болса 2003-тен бері бұл норма бар. Сіздер қазір бір жаңалық тауып, я болмаса бір тың әңгіме айтып тұрмыз деп ойламаңыздар. Мына айтып тұрған норма 2003 жылғы жер кодексінде шыққаннан кейін содан бері біздің қазақстандықтарға жер беріліп келе жатыр арендаға да жаңағы жекеменшікке а шетелдіктердің әңгімесі олар айтады біздер
Мына 10 жыл болды ғой. 10 жыл өткелі біздерге ешқандай тиімсіздік сендер 10 жылдарын. Себебі селқоз угодияны мына жерде ауыл шаруашылығында жұмыс жасаған адамдар болса, ауылдың азаматтары болса, олар жақсы түсінеді. Жерді бірінші игеру үшін, пайдалану үшін өздерге қаражат жұмсау керек. Я қазірдің өзінде мына мысалы Атырау жерін алып барайық. Қазірдің өзінде 1 литр жаңағы жер асты суында 100 грамм тұз бар. Оны біз тұзды алынамыз, алынмайды. Тұзы бар жерге өсімдік шыға ма? Шықпайды. Сондықтан